Шахардың әр бөлігінде орналасқан өзендердің суы бір мезетте көтерілуі салдарынан қаланың бірнеше бөлігін су басты. Кірпішті ауданның маңымен өтетін Қарғалы өзені арнасынан асты. Бұдан бөлек жағада орналасқан Елек өзенінің су деңгейі де біртіндеп артып келеді. Осыған орай Кірпішті ауданында орналасқан үйлерді қауіптен қорғау мақсатында өзен жағасына құм толы қапшықтар мен бөгет қойылып жатыр. Әйтсе де қауіп сейілген жоқ. Бүгіннің өзінде Кірпішті ауданындағы Қарғалы өзенінің маңында орналасқан 5 үйдің ауласына су кірген. Көктемгі су тасқынына жалпы байланысты ауа райының күрт жылынуы қосымша онымен қоса жауын шашынның толастамай жаууы соған байланысты мынау Елек өзенінің жалпы енді қала бойынша бірқатар көптеген жұмыстар жасалып жатқан оны бұқаралық ақпарат құралдары арқылы былай да көріп жатсыздар. Рас енді қиындықтар туып жатқан мәселе болып жатқан жерлерде бар жоқ емес. Яғни Қарғалы және Елек өзені қосылатын жер Кірпішті өзенінің Кірпішті жаңағы шағын ауданының айналасы. Бұл жерде мына жерде Эко, Көктем, Сияния, Красная Поляна, Керамика, Горпрокуратура, зоовет сияқты коллективтер бар, бау-бақша ұжымдары. Осы жерде мына Елек өзені арнасынан шығып кетпеу үшін қосымша инертті материал құм түгу бойынша кешегі күннен бері жұмыстар жалғасуда. Қазір аймақта 80-ге жуық жұмысшы құм себу, қаптарды құммен толтыру жұмыстарымен айналысып жатыр. Оның ішінде еріктілер де бар. Олар Кірпішті ауданының тұрғындарына көмек беруде. 22 бірлік техника құм тасып сеуіп жатыр. Жалпы енді жұмылдырып жатқан жұмысшы ар жақтан бастап, басынан бастап 80 жұмысшы қапшықтар мен елермен және техника 21 техника толастамай осы жерге құм тасуда. Бұл жерде енді әрине ол қаланың ішіндегі барлық арық нелерді тазартып нетіп қойғанмен даладан келетін қар, жаңағы су, мұз, мынау жауын шашын оның барлығы сол әсері тигізіп бір уақытта бір мезгілде барлық мынау балкілер, арналар, өзеннің канавалар, мына жерде бізде қалада песчанка, тамдинка, өлке, мысалы жаман қарғалы, жақсы қарғалы, Елек барлығы бір уақытта келіп. Айта кетейік, бұдан бөлек жұмысшыларды ыстық шай тамақпен қамтамасыз етіп жүрген еріктілер бар. Аймақта қар суын алдын алу жұмыстары кешеден бері жүргізіліп келеді. Тұрғындардың айтуынша мұндай жағдай соңғы рет 2017 жылы болған. Аида Катажанқызы, Влад Рогошов, Тәулік.